Қарағанды облысында күн электростанциясының құрылысы басталды. Нысан Балқаш қаласынан 50 шақырым қашықтықтағы Гүлшат елді мекенінің жанына бой көтермек. Себебі бұл жердің климаты баламалы қуат көзін өндіруге өте қолайлы дейді мамандар. Инвесторлардың таңдауы неліктен бұл жерге түсті? Және келешекте электростанция қанша тоқ өндіреді? Оны өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп қайтты. Күн электростанциясының аумағы небәрі 100 гектар болғанмен, қуаты әлдеқайда жоғары. Жылына 40 мегаватт тоқ өндіреді. Себебі орналасқан жері баламалы қуат көзін алуға аса қолайлы дейді мамандар. Баламалы қуат көзін көптеп өндіру үшін тек қана күн сәулесінің болуы жеткіліксіз. Ауа қысымы, ылғалдылық барлығы да сәйкес келуі керек. Ал Гүлшат елді мекенінің климаты еліміз бойынша ең қолайлысы болып тұр. Біз станцияны салмас бұрын республиканың барлық облысын әбден зерттедік. Таңдау осы жерге түсті. Жоба құны 46 миллион доллар. Бұл қомақты қаржыны шетелдік инвесторлар құйса, қосалқы станцияның құрылысын отандық компаниялар жүргізбек. Шамамен 300-ге жуық жергілікті тұрғын жұмысқа тартылады. Проходит линия 110 киловольт. Станцияның Туражаннан 110 киловатт электр желісі өтеді. Бұл өте қолайлы. Күн панелдері өндіретін қуат көзінің барлығы сол арқылы орталықтандырылған станцияға жеткізіліп, кейін еліміздің барлық аймағына таратылмақ. Бағасы анағұрлым арзан болады деп болжап отырмыз. Күн электростанциясының құрылысы жыл соңына дейін аяқталады. Өндіруші компания панельдерге кемінде 25 жыл кепілдік беріп отыр. Айта кету керек, қазір облыс бойынша дәл осындай 3 бірдей нысан салынып жатыр. Мәселен, жылына 100 мегаватт өндіретін Саран қаласындағы қосалқы станция қараша айында іске қосылмақ. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Хабар 24, Қарағанды облысынан.